Жертөленің жыры әлі біткен жоқ. Самалық шамауданы 92 мекен жайындағы тұрғындар талабы. Қолданысқа берілген үйдің құрылысы көңіл көншітпей, жертөле суға толып салдарынан қабырғасы жарылған баспана иелері бұған дейін арнамызға шағымданған. Бірақ күзден бері қордаланған мәселе шешімін таппаған соң тілшіміз Дана Қайратқызы журналистік зерттеу жүргізді. Бірге назар аударайық. Самал көшесі 92-ші үй мекен жай бойынша жертөлені су басып кетті. Үй 22-ші наурыздың 2021 жылы пайдалануға берілген. 9 қабатты 4 кіреберіс, 180 пәтер және 1000-ға жуық адам тұрады. Үй тұрғындары кімге шағымдарын білмейді. Одан бөлек құрылысшылар бұл жерде құрылыс материал қалдықтарын және де киімдерін тастап кеткен. Үй тұрғындары бұл киімдердің барлығын өздері жинап, қапқа салып қойған. Былтыр тұрғындардың шағымы бойынша оқиғаның мән-жайын анықтауға арнамыздың түсірілім тобы барып, наразылығын тыңдадық. Үйдің жертөлесін әп-сәтте толасы жауған жаңбырдың суы толтырғандықтан, қабырғасы жарылған үйге тұрғындар риза еместігін естіген соң көзбен көріп қайттық. Айта кетейік, аталған баспананың кепілдік міндеттемелері нысанға қолданысқа берілген кезеңнен бастап 5 жыл уақытты құрайды. Түйткілді мәселенің түйінін шешу үшін облыстық әкімдікке барған едік. Ендігі 15-ші қаңтардан бастап комиссия мүшесі құрылады. Жаңа қортындыға сәйкес құрылыстық нормаларға жасауға болатын жұмыстар қазіргі енді ауырайы қалдың білес. Соған қортындыға сәйкес жойылатын болады ақаулар. Жаздың айы, көңілі толмаған тұрғындар тағы да редакцияға хабарласты. Әзірге ешқандай жөндеу жұмыстары басталған жоқ дейді олар. Осы үйге кіргенімізге 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде бірнеше мәрте біз болашаққа жаңағы хабарлама жіберіп, барлық тұрғындардың атынан бірнеше рет арыз жазған болатынбыз. Осыларды қалпына келтіруге бірнеше рет хат жазып, сұраныс жазып, хат жіберген болатынбыз. Бірақ ешқандай оңдалмады, біздің сөзімізді ешқандай құлақ аспады. Боранды күні берілген уәдемен үдеге үміттеніп, межелі күннің келгенін күттік. Арада 6 айдан аса уақыт өтті. Жақын арада құрылыс жұмыстары басталғанын естіп, бірден Самал көшесі 92-ші үйдің қазіргі жағдайын білуге жол тарттық. Атмосфера жақсы болды. Земля не рабочая вода. Держится. Ешқандай не жоқ. Арнайы не жоқ. Качественно заберемыз. Болды. Мен басқа айтарым жоқ. Материал бар, кісі бар, көлік бар. Қандай транспорт керек, бәрі де бар. Құралдарым бәрі де бар. Тек кішкене шыдамдылық керек болды. Құлақпен естігенді емес, көзбен көргенге сенетін кәсіп иесі болғандықтан жағдайдың жай жапсарымен таныстық. Енді 15 күнді көзден таса қалдырмаймыз. Дана Келебаева, Марлен Скалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.